Sports Nation бағдарламасының кезекті шығарылымында Қазақстандағы алғашқы жабық шағын футбол алаңына барамыз. Қазақ футболының аңыз ойыншысы Нұрбол Жұмасқалиевпен сұхбат құрамыз. Әдеттегідей челлендж ұйымдастырамыз. Ал бағдарлама соңында елдегі әйелдер боксы туралы айтамыз. Достар, біз Қостанайдамыз. Қаланың намысын ішкі біріншілікте тобыл қорғайды. Сондықтан мұнда жанкүйерлер жетерлік. 2018 жылы қалада жабық шағын футбол алаңы салынды. Нысан барлық халықаралық талаптарға сай. Сондықтан онда қысы жазы ойнауға мүмкіндік бар. Алаң үрленбелі шатырмен жабдықталған. Бұл мұндағы технологияның ерекшелігі. Жобаға 4 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалды. Олай болса, біз бастаймыз. Достар, біз алаңның ішіндеміз. Бірден көзге түсетіне дәстүрдің сақталуы. Қабырғаға клубтың аңызға айналған футболшылардың суретілінген. Олардың саны аз емес. Дегенмен команда ешкімді естен шығармайды. Ал еденде тобыл футбол клубының белгісі бейнеленген. Клубтың тарихы өткен ғасырдың орта шенінен бастау алады. Әр жылдары команда торпедо, автомобилист, энергетик, қостанайлық деп аталған. 21-ші ғасырда қостанайлықтар бір қатар жетістікке жетті. 2007 жылы тобыл Интертото кубогының жеңімпазы атанды. Ал араға 3 жыл салып, алғаш рет Қазақстан чемпионатында топ жарды. Биылғы маусымда команда өз ойындарын жабық алаңда өткізіп жүр. Құрылыстың жалпы аумағы 16 000 шаршы метрден асады. Мұнда жанкүйерлерге арналған трибуна, VIP орын, комментаторларға арналған бөлме, киім ауыстыруға арналған бөлме және әкімшілік ғимараттар бар. Бір сөзбен спортшыға барлық жағдай жасалған. Алайда құрылыстың басты нысаны әрине алаң. Мұндай жасанды төсеніш әзірге елдің басқа қалаларында жоқ. Жиі суарылады. Қазір де шөптің әлі ылғалды екенін байқаймыз. Тіпті төсеніштің күтіміне жауапты мамандар оны тарайды. Себебі биіктігі 6 сантиметр болатын талшықтар үнемі көтеріліп тұруы тиіс. Қазақстанда мұндай арена жоқ сияқты. Жабық алаң трибуна. Басқа қалалардан көрмеген сияқтымыз. Аналогов нету. У нас он работает. Жоқ, басқа қалаларда жоқ. Біз жыл бойы жұмыс істейміз. Балалар да қысы жаз жаттығады. Температура 18 бен 20 градустың аралығында. Футболшыларға керегі де сол. Қыста аренаны газ қондырғышы жылтады. Қазандық бар, яғни жылыту жүйесі о баста ойластырылған. На манеже приточная вытяжная. Тобыл еурокубоктарда жиі ойнайды. Бұл аренада халықаралық матч өткізуге бола ма? Әрине, оның еш қиындығы жоқ. Сертификат бар, қажетті дүниенің бәрі бар. Жабық футбол алаңының трибунасы 3000 адамға арналған. Ол қостанайлық команданың дәстүрлі түстері сары және жасылға бойылған. Пандемияға дейін шектеу болмайтын. Жанкүйерлер қалаған жеріне отыратын. Қазір келушілер шахмат тақтасындағы фигуралар сияқты орналасады. Арнайы қағаздар қай жерге отыруға тыйым салынған көрсетеді. Шатыр шыныменде үрленбелі ме? Да, у нас крыша такая, у нас интересное производство этой крыши. Я, біздің шатырымыздың құрылысы қызық. Оның ішінде екі қабаттан тұратын мембрана бар. Ортасында ауа бар, сондықтан шар сияқты үрленеді. Бұдан бөлік жарықты жақсы өткізеді. Егер аренадағы шамдарды өшірсек, бәрібір айналамыз жарық болып тұрады. Сейчас, если мы выключим свет везде, он будет везде тут светло. Мы находимся в административной части здания и... Достар, біз ғимараттың әкімшілік бөлігіндеміз. Шолуды төрешілерге арналған бөлмеден бастаймыз. Қазылардың нені қолданатынын көрейік. Жиһаз, су бар құты және принтерді көріп тұрмыз. Бір қызығы, бірнеше метр жерде дәл осындай бөлме бар. Бірақ ол қыз келіншектерге арналған. Бұл заманауи футболдың талабы. Ерлер арасында ойынға әйелдер де төрелік ете береді. Матчи мужских команд обслуживают девушки-судьи.
Біз Тобыл футбол клубының киім ауыстыратын бөлмесіндеміз. Бұл алаң қожайындарына тиесілі. Қонақтарға арналған бөлмеден еш айырмашылық жоқ. Жасыл, сары түске бойылған былғары орындықтар. Оларда клубтың белгісі бейнеленген. Яғни Манчестер Юнайтед пен ЦСКА-ның бұрынғы ойыншысы Зоран Тошич осы жерде киім ауыстырады. Қостанайлықтардың құрамындағы басты жұлдыз сербиялық Зоран Тошич. Ол командаға биылғы маусымда қосылды. Клуб басшылығы Тобыл бұқаралық спорттың дамуына елеулі үлес қосып отыр деп санайды. Себебі соңғы жылдары Қостанайда балалар мен жасөспірімдер футболына айтарлықтай көңіл бөлініп отыр. Это футбольный город. Здесь болельщики и дети. Бұл футболдың қаласы. Жанкүйерлер мен балалардың бәрі Тобылды қолдайды. Жалпы бізде спорт бұқаралық сипатқа ие. Облыста жаңа алаңдар салынып жатыр. Тобыл арена сияқты пайдалануға берілгендерінің өзі балалар мен әуесқойлардан босамайды. Малышами и детьми, начиная и включая Тобыл арену. Әлгінде ғана инспектор келіп кетті. Оған бәрін көрсеттім. Мұндай алаңдарды, футболға деген қызығушылықты барлық қалада көре бермейсіз деді. Осындай алаңдар еліміздің барлық облыс орталығында ашылса деген тілегінді айтты. Бүгін ойын күні. Тобыл Тұранмен кездеседі. Сондықтан қостанайлықтар үшін бүгін шағын мереке. Мұндай нысанға деген сұраныс жоғары. Адам да көп жиналады. Бірақ осы тектес ғимараттар көп салына бермейді. Себебі оған қыруар қаражет инвестиция керек. Ал ол бір жылда ақталмайды. Дегенмен Қостанайда заманауи спорт кешені пайда болды. Енді мұнда қысы жазы футбол ойнауға мүмкіндік бар. Бағдарламада әрі қарай қазақ футболының аңыз ойыншысы Нұрбол Жұмасқалиевпен сұхбат құрамыз. Достар, жуырда қазақ футболындағы жарқын тұлғалардың бірі Нұрбол Жұмасқалиев 40 жасқа толды. 2018 жылдан бері ол спорт менеджері қызметін атқарып келеді. Футболшы кезінде Нұрбол бірнеше рекорд орнатты. Біріншіден, Қазақстан чемпионатында ең көп матч өткізді. Екіншіден, бәрінен көп гол соқты. Бұл жетістігі үшін Тобыл 9-шы нөмірлі жейдені Жұмасқалиевқа бекітіп берді. Жұмасқалиев спортты ғұмырын Тобылда өткізді. Уақыт өте келе клубтың аңызына айналды. Бірақ Нұрбол Оралда дүние есігін ашты. 11 жасынан бастап Алматылық Намыс клубының интернатында футболдың қыр-сырын меңгерді. Кейін футболшы болып қалыптасты. Жұмасқалиев Қазақстан біріншілігінде 526 ойын өткізіп 167 гол соқты. Бытность футболистом, все знали. Қандай футболшы болғаныңызды бәрі біледі. Қазір команданың спорт директорысыз. Сіздің міндетіңіз қандай? Это прежде всего, наверное, организация тренировок. Жаттығу процесін ұйымдастырамын. Негізгі және жастар командасымен жұмыс істеймін. Сондай-ақ футбол орталығының жұмысын қадағалаймын. Молодежная команда и плюс еще футбольный центр. Коммуникацияға қатысты ешқандай қиындық жоқ. Жігіттермен тез тіл табысамыз. Со всеми ребятами находим и с футболистами. У вас есть категория А, тренерская лицензия. Бапкерлік лицензияңыз бар. Команданы жаттықтыра аласыз. Тіпті бірнеше клубтан ұсыныс түсіпті. Бапкерлік сізге қаншалықты қызық? Насколько вам интересна сейчас эта работа? В принципе, тренерская работа, она, конечно, безусловно, интересная. Бапкерлік жұмыс өте қызық, бірақ қиын. Команда тізгінін қолға алмас бұрын жауапкершілік жүгін жете түсіну керек. Біраз білім жиып, біліктілікті арттыру қажет. Содан кейін ғана шешім қабылдау жөнінде айтуға болады. Қазір про курсына оқып жатырмын. Егер қолымнан келіп жатса, өзімді міндетті түрде бапкер ретінде байқап көремін. Если получится в будущем, то безусловно постараюсь. А кто ваши согруппники, если так можно выразиться? Онда кіммен оқып жатырсыз? Ол жақта танымал футболшылар біліктілігін арттырып жатыр деп естідік. Олар Қайрат Нұрдәулетов, Әли Әлиев, Игорь Салашенко, Константин Горовенколар. Барлығы 18 адам. Тобыл тізгінін ұстаған Григорий Бабаянның жұмысы туралы не айтасыз? Безусловно, конечно, с каждого. Әр бапкерден өзіме керек дүниені алуға тырысамын. Жалпы ең әуелі олардың жаттығуды қалай жүргізетініне қараймын.
А насколько сильно футбол изменился в плане тактического подхода? Футбол тактикалық тұрғыдан медицинаның дамуы жөнінен қалай өзгерді? Докторов медицины от того, что было раньше? Ну, очень сильно изменилось. Сейчас очень много на эти моменты обращает внимание, если раньше... Қатты өзгерді. Қазір көп дүниеге көңіл бөлінеді. Бұрын бізде мұндай мүмкіндік болған жоқ. В плане там, в команде не было там психолога, там... Командада медицина мамандары, психологтар қарастырылмаған, кейбіреуі тест тапсырмайтын. Ойынның өзіне келер болсақ, футболдың жылдамдығы артты. Бұрынғыдан шапшаң бола түсті. Наверное, футбол ускорился на какие-то секунды, может, доли секунды. Он стал быстрее. Өзіңіз үлгі тұтатын бапкер бар ма? Кімнің жұмысы көңіліңізден шығады? Мен Агай, Мұханып, Минасиан, Арно Пайперс, Хольгер Фах сияқты бапкерлермен жұмыс істедім. Олардан көп нәрсе үйрендім. Қазір әрине Манчестер Ситидің ойынын айт. Оларда Бавария сияқты шабуылдаушы футболға иек артады. Бұл командалар жасыл алаңдағы ойынды өздері жүргізеді. Достар, біз челленджге кезек береміз. Нұрбол Жұмасқалиевтің Базел қақпасына соққан голы қалайдың есінде болар. Пока нам показывали повтор штрафного удара, Тобол провел контратаку и Нурбол Жумаскалиев сравнял счет. Ну давайте посмотрим, как все это произошло. Мяч вынес Морев из ворот, здесь борьба верховая, Жумаскалиев мяч подхватил и слева ноги пробил в ближний угол. Ошибся голкипер Базеля Крейтон, неверно занял он позицию. Бүгін одан сәл оңайырақ жаттығу орындаймыз. Қақпаның маңдайшасын нысана қаламыз. Допты айып алаңның сызығына қоямыз. 5 доп, 5 мүмкіндік беріледі. Мен бірінші бастаймын. Үш мүмкіндік болды. Біреуін ғана тигіздім. Екеуі сәл қиыс кетті. Ендігі кезек Нұрбол Жұмасқалиевті. Ол кезінде Қазақстанда айып добын шебер орындайтын футболшылардың бірі болған. Есептен, Нұрболда және менде 5 мүмкіндіктен болды. Сондықтан тағы да байқап көреміз. Шетелде ойнаған жоқсыз. Бұған қынжылмайсыз ба? Әрине, өзімді елден тыс чемпионаттарда байқап көруім керек еді. Енді қазір тек ой елегінен өткізіп, сараптаудан басқа амал жоқ. Ұсыныстар болды ғой, әрине болды. Қандай қызықты ұсыныстар болды? Оның бәрі әңгіме деңгейінде ғана. Мәскеудің Спартагы мен Қазанның Рубиіне барып байқаудан өттім. Ал қалған командалар тек қоңырау шалды. Шетелге барып ойнаған келеме деген сияқты жалпы сұрақтармен шектелді. Спартак қабылдамады ма, әлде сізге ұсынған келісім шарт ұнамады ма? Мен бас тартқан жоқпын. Спартактан кім бас тартсын? Тек жолым болмады. Кей талаптарына сай келмеген сияқтымын. Ондай мықты ұжымға жас футболшының бірден қабылдануы қиын ғой. Оның үстіне легенермін. Сондықтан менің орныма жергілікті жігіттерді алды. Ел чемпионатына ойсайық. Алғашқы 5 турдан соң көзіңізге кім түсті? Тараз командасының ойыны көңілден шығып тұр. Өте жақсы футбол көрсетіп жүр. Алайда олардың бір ойынын ғана көрдім. Биылғы маусымда чемпиондыққа кімдер таласады деп ойлайсыз? Сөзсіз Қайрат пен Астана. Үш бала тәрбиелеп отырсыз. Отбасына қаншалықты көңіл бөлесіз? Футболшы кезімде отбасымен ұзақ уақыт бірге бола алмайтынмын. Үнемі жарыстарда, жиындарда жүретінмін. Ал қазір балаларыма көбірек көңіл бөлуге мүмкіндік бар. Әлеуметтік желіде жоқсыз. Сізге қызық емес пе? В принципе, может, у меня быть время. Кейде спорт жаңалықтарын оқимын. Ал әлеуметтік желеде отыруға уақытта ниетте жоқ. Сидеть конкретно и как-то времени не хватает и особо такого желания. Оралда тудыңыз, дегенмен сізге Қостанай жақынырақ ба?
Жақын деп айта алмаймын, мен үшін екеуі де бірдей. Оралда тудым, онда ата-анам тұрады, ал мұнда отбасын құрдым. Балаларым да осында дүние келді. Друзья, напомню, у нас счет 1-1. После... Достар, естеріңізге салайын. 5 мүмкіндіктен соң есеп 1-1. Енді допты кезек-кезек тебеміз. Кім бірінші бастайды? Пенальти сияқты тебеміз. Нұрбол бастаңыз. Нұрбол, давайте начинай. На вылет. Енді мен тигізуге міндеттімін. Жоқ, Нұрбол, жеңіс құтты болсын. Челленджге қатысқаныңыз үшін алғыс айтамыз. Енді Нұрбол екеуміз Dream Team жасақтаймыз. Оған Жұмасқалиевтің 11 досы деген атау бердік. Выбираем из тех, кто выступал вместе с Нұрболом. Ойыншыларды Нұрбол Жұмасқалиевпен бір командада ойнағандардың ішінен таңдаймыз. Қақпада кім тұрады? Петухов Александр. Қорғаныста кімді қоясыз? Станимир Димитров. Сол қапталда же. Сол жақта Фархатбек Рысметов. Ортада Самат Смахов пен Данияр Мұханов. Жартылай қорғаушылар. Андрей Карпович, Қайрат Нұрдәулетов. Екінші орталық жартылай қорғаушы. Қорғанысқа көбірек көңіл бөлетін сияқтысыз. Иә, қапталдағы жартылай қорғаушылар. Игорь Юрин мен Азат Нұрғалиев. Шабуылдаушы жартылай қорғаушы Руслан Балтиев, шабуылшы Олықбек Бақаев. Ал бас бапкер кім болады? Дмитрий Алексейұлы Агай. А есть ребята, которые, знаете, обладали большим талантом, бірақ өзін көптеген себептермен көрсете алмаған футболшылар бар ма? Кімдерді атап өтесіз? Кого бы вы выделили из тех, кто был мега талантлив, но не смог? Ну, это безусловно, это полностью себя как футболист не реализовал. Бауыржан Жолшиев өзін футболшы ретінде толық көрсете алған жоқ. Жамбыл Көкеев те солай. Өте талантты жігіттер. Как футболист очень сильный. Жоғары деңгейде ойнай алар еді. Могли бы до какого-то еще высокого уровня дорасти. Неліктен бұлай болды деп ойлайсыз? Проблемалар туралы айтқым келмейді. Оларда сынамаймын да. Бұл олардың таңдауы. Демек, бір себебі бар. Қазір Қазақстандағы ең талантты футболшы кім деп ойлайсыз? Дәл қазір өзгелерге үлгі болып отырған Зайнутдинов. Жарақатынан жазылған соң жаңа деңгейге көтеріледі деп ойлаймын. Әрі қарай дамуға оның мүмкіндігі толық жетеді. Футболға енді келген жастарға қандай ақыл кеңесіңіз бар? Ең бастысы, өз өзіңмен жұмыс істеу, тоқтамау керек. Көздеген мақсатқа жету үшін талмай еңбек ету қажет. Бізге сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Бағдарламада әрі қарай әйелдер боксы туралы айтамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бокс – Қазақстандағы танымал спорт түрінің бірі. Тартысқа толы бәсекеде бақсынаудан соңғы жылдары қыз-келіншектерде тартынбайды. Бокс – өнер. Ол адамды барлық жағынан дамытады. Онымен айналысу үшін шахматшының ойлау қабілеті, ауыр атлеттің қара күші және балуанның қуаты керек. Осы қасиеттердің бәрін біріктірсек, бокс пайда болады. Салауатты өмір салтын ұстанатындар қазір фитнес-боксқа ден қойды. Онда рингке шығып, жұдырықтасудың қажеті жоқ. Тек боксшының жаттығуларын жасасаңыз жетіп жатырым. Фитнес-боксқа қатысушылар екі себеппен – салмақ қуу және бұлшық етті қатайту үшін келеді. Мен жауынгерлік өнерге осыған дейін қызыққан емеспін. Биге көбірек көңіл бөлдім. Яғни, қыздар не істейді, соны істеп жүрдім. Боксты не үшін таңдағанымды білмеймін. Жаттығулар ұнады. Оның үстіне бапкер таңдауда жолым болған сияқты. Жаттығудан кейін адам өзін керемет сезінеді. Боксқа енді басқа қырынан қарап, осыған дейінгі ойларымызды өзгертіп жатырмыз. Бұл мүлде жаңа деңгей. Қостанайлық
Владислава Кухта былтыр алғаш рет ел чемпион атанды. Ал боксқа дейін ол туризм, баскетбол және аралас жекпе-жекпен айналысқан. Я вообще поддерживаю любую активность. Это всегда здорово. Жалпы белсенділіктің барлық түрін қолдаймын. Адамның бір нәрсеге ұмтылғаны жақсы ғой. Кім білет, мүмкін ол өзін бокста жақсы көрсете білетін шығар. Олай болмаған күннің өзінде жаттығуды, өзін өзі қорғауды үйренеді. Сондықтан бұл жақсы шешім. Координация, и это очень хорошее решение. Әйелдер олимпиада ойындары аясында алғаш рет 2012 жылы бақ сынасты. Дәл сол жылы Қазалының Марина Валинова есімді қызы қола жүлдеге қол жеткізді. 4 жылдан кейін оның бұл жетістігін Дариға Шәкімова айтылады. Ескеретін жайт, қазақ боксшыларының екеуі де америкалық Каларес Шилдстан жеңілді. Қазіргі бокспен айналысу үшін спаррингке шығып, жарысқа қатысу міндетті емес. Жаттығу адамның жасы мен жынысына, қатысушының алдына қойған мақсатына байланысты тағайындалады. Бұл жаттығулар күйзелістен арылуға, төзімділікті шыңдауға және өзіңе деген сенімділікті арттыруға көмектеседі. Разминка самая важная часть начала. Дене қыздыру жаттығудың ең маңызды бөлігі. Міндетті түрде қыздырынып алуымыз керек. Аяқтан бастаймыз, жүгіреміз, сосын секіреміз. Бұл боксшының басты атрибуты. Одан кейін белді қозғалтамыз. Міне, осылардың бәрін орындаған соң, негізгі бөлімге көшеміз. Әйелдер боксы Мексикада жақсы дамыған. Ондағы қыз-келіншектер спорттың бұл түрімен мүсінін түзеу үшін айналыспайды. Мексикада әйелдерге қатысты қылмыс жиі жасалады. Сондықтан Мексика азаматшылары боксқа көбіне өзін-өзі қорғау үшін қатысады. Самое первое, что нужно определиться со стойкой. Допустим, я левша. Бастысы, жаттығу барысында дұрыс тұру керек. Мәселен, мен солақаймын. Онда оң иығымды алға қарай жіберемін. Егер оң қолмен жұмыс істесеңіз, сәйкесінше сол иық алға шығады. Ойша сызықсызамыз. Аяқты 45 градус болатында етіп қоямыз. Бір орында тұрмаймыз. Үнемі қозғаламыз. Аяқта қорғануға көмектеседі. Не стоять на месте. За счет ног мы также делаем и защитные действия. Бокс. Орташа есеппен сағатына 400-ден 700-ге дейінгі аралықта калориядан арылуға көмектеседі. Әрине барлығы жаттығудың түріне байланысты. Алайда кардио жаттығулар артық салмақтан арылып, жақсы мүсін қалыптастыруға таптырмайтын құрал. У женщин это более эмоционально все. У мужчин как-то... Әйелдерде эмоция күштірек, ал ер адамдар техникаға, сабырға көбірек ден қояды. Жаттығуларымыз бірдей өтеді. Ерлер сияқты тер төгеміз. Кейде біз оларға қарағанда шыдамды көрінеміз. Бірақ бәрібір ерлердің жекпе-жегі әсерлі шығады. Благородно все выглядит и очень как бы тоже впечатляет. Женская психология, мужская психология это ну как бы. Әйелдер мен ерлердің психологиясы екі бөлік. Кейде эмоция басымырақ. Енді бірде ақыл-ой үстем болады. Сондықтан бәрімен тіл табысу маңызды. Дәстүр бойынша бағдарламамызды апта видеосы айдарымен аяқтаймыз. Хорватиялық Борис Милочич есімді азамат фридайвингтен 7 жастан бастап айналысады. Жуырда ол бассейнің түбінде 96 метр жүріп шықты. Бұған ол небәрі 3,5 минут жұмсады. Бұл нәтиже Гиннестің рекордтар кітабына енді.